жұмыс жоқ. Дәл осы сөзді жиі істейтін болдық. Жоғарғы оқу орнын бітіріп, екі қолға бір күрек таба алмай жүргендер де көп қазір. Ал статистика мамандары қоғамға қажетті және санаулы салалар бойынша кадр тапшы дейді. Сонда қалай болғаны? Иә, сарапшылар сөзіне сенсек, қазір заңгер, экономист және тағы да басқа да мамандықты таңдаған түлектер қатары шамадан тыс артқан. Аталған салада еліміз қажетті маманға зәру емес. Жөнін білсе жұмыстың жаманы жоқ. Айталық техникалық салада электрик, дәнекерлеуші және тағы да басқа мамандар жетіспеушілігі байқалады. Жастардың бұл салаға бет бұрмайтынан не себеп? Аузы батпағандықтан ба, әлде қызығушылықтың жоқтығынан ба? Ауылдық жерлерде неге маман жоқ? Осы біздің кәсіп құлағын ұстаған, иә? Барлық біздің жастар жоғары оқу орнына түседі, жоғары оқу орнын таңдайды, ол дұрыс әрине. Бірақ осы кәсіби салаға көбісі аз барады. Баланың бар білетіні ата-анасы айтқан, мұғалімі айтқан бір сала, ол көбіне бізде қазір заңгерлік сала бар, журналистика бар, жаңа IT саласы бар, сондай-сондай салаларға кетіп қалып жатады. Таяқтың екі ұшы бар демекші, баланың өмірлік бағыты мен таңдауына ең алдымен ата-ана әсер етсе, кейін мектептегі тәлім тәрбиесі, ұстаздары себепкер болады. Жолының дұрыс, я бұрыс екенін көрсетіп, олар өмірдегі жол сілтер темір қазығына айналуы тиіс, дейді мамандар. Еңбек бағдарламасы бойынша 16 түрлі курс оқытулар болды. Оның ішінде ең сұранысқа ие ол аспаз, наубайша, тігінші, кондитер, шаштараз, кассир, тәрбиеші, көмекші мамандықтар бойынша біз оқуға жібердік. Қайта оқу кәсіптік курстар ерлерге, әйелдерге деп бөлінбейді. Жұмыс азаматтардың өздері мамандықтары таңдайды. Қазір таңда бізге пандемияға байланысты көптеген жұмыс орындарынан айырылып келіп жатыр, иә? Келушілер көп болып жатыр, бірақ оларға түрлі жәрдемдер көрсетіліп жатыр. Жұмысынан айырылғанға байланысты жұмысқа тұрып кетіп жатқандар бар қайта. Оның ішінде енді бір 50% айтайын, жұмысшы, осы жұмысшы мамандықтар. Статистика комитетінің мәліметіне сенсек, 2020 жылдың 1-ші 90-ында жұмыссыздар саны 442 мың адамға жетті. Оның ішінде 15-28 жас аралығындағы жастардың жұмыссыздық деңгейі 3,18%-ке өсті. Ал жұмыспен қамтылғандардың үлесі әлеуметтік салада басым. Мәселен, 16,13% адам ауыл шаруашылығы саласында жемісті еңбек етсе, 13%-ы өндіріске жұмылдырылған. Ал 12,6% кәсіпкерлікте әлеуеттерін байқап, табысқа кенелгендер қатарына енген. Бұл ресми статистика. Ал жастардың таңдауы мен талғамы қалай? Біздің кінәлағанымыз емес, байқағанымыз жастар қоғамға ең қажетті кәнігі техникалық мамандықтарды игеруге құлықсыз. Жоғарғы оқу орнын тәмамдап, бірден жылы жұмсақ креслоға жайғасқысы келеді. Екі қолға бір күрек табылса болды, білегімді сыбана кірсем дейтін жастар жоқ емес. Бар, бірақ сирек. Үйткені баршылық қазір. Қазір енді жоқшылықты көрмеген деп ойлаймын. Үйткені 70-ші жылдары бізде нанға очередьқа тұратынбыз. Қиындыққа жастай бейімделген біз үшін. Мен мысалы әкем тракторист болды. Мен тракторист емесім, бірақ қара жұмысты жақсы көрем. Мен содан енді дем аламын мысалы. Халыққа пайдам тигізем, сол туыстарыма көмектесем. Оған үйт-бүйт деп жаңағындай ол қате болады. Адам өз еркімен шешу керек. Иә, техникалық салада 20 жыл табан аудармай еңбек етіп келе жатқан Еркебұлан Советұлы айтқандай, жастардың таңдауы мен еркі өзінде. Дегенмен еңбегі ештің күні кеш, тұзы сор екенін естен шығармайық. Әйтпесе сұранысы жоғары техникалық мамандар қашанда қажет ақ. Келешекте мұның өзі ауқымды проблемаға айналмасына кім кепіл?